экипаж енді қазір самосвалдардан ең үлкен осы Hitachi болады 180 тонна. Жүрген несі даже кабинаның ішінде отырғанда чувствуется не үлкен, да, шетелдік машина иномарка еді. Даже свободно отырасың, қорықпайсың. Бірдеме отказ бере ме механизмдарын, тормоз отказ бере ме. Свободно жүрсің. Үйреніп алдық. Бас кезінде мұнда келгенде мен негізі кішкентай белазарда істедім, 40 тонна, 42 тонна. Мұнда келгенде 130 тонна қырып отырғанда, что-то габариттер түгелімен басқа. Үйрендік. Жұмысқа барып, жұмыстан аман есен үйге келген. Сол менің басы жетті. Техника жағынан енді богатырь, конечно, такой флагман ғой. Өте қуаныштымын, бірақ сонда да неожиданно, рас айтсам, компанияға көп рахмет айтамын.